Жыл басынан бері Ақмола облысында жалған кәсіпкерлікпен айналысқандар салықтан 4 миллиард теңге жасырған. Қаржы полициясы осындай 34 деректі анықтап, 27-сіне қатысты қылмыстық іс қозғады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Ал бүгін тағы бір мемлекет қаржысын талан-таражға салған кәсіпкер анықталып отыр. Көкшетау қаласының 50 жастағы тұрғыны Нұрбаев бұрын сотты болған азаматтардың атына кәсіпорында рәсімдеген. Қазір ұйымдастырушының әрекеті әшкереленіп, сыбайластары қылмыстық әрекеттерін мойындап отыр. Ол көп жылдық еңбек өтілі бар бұрынғы салық қызметкері болып шықты. Задержанный является бывшим сотрудником налогового комитета Министерства финансов Республики Астана. Ұсталған азамат бұрын қаржы министрлігі салық комитетінде қызмет атқарған. Оның ұйымдастыруымен қылмыстық топтың мемлекетке келтірген залалы 500 миллион теңгеден асады. Қазіргі уақытта бірнеше қылмыстық іс қозғалып отыр. Ал Нұрбаевтың өзі қамауға алынды.